Жер сілкінісі кезінде ғимараттан шығып, төтенше жағдай кезінде алдын ала белгіленген қауіпсіз орын алыңыз. Ашық жерде, стадион, футбол алаңы, үйлердің ауласындағы алаңдар, құрылыстардан, электр желілерінен, биік ағаштардан алыс орналасыңыз. Үйлерде пәтер иелері корпоративтерінің төрағаларына белгілену қажет. Төтенше жағдай қызметінен ресми ақпаратты тыңдаңыз. Жойқын жер сілкінісі болған жағдайда халықты қабылдау пунктіне барыңыз. Келген соң белгілену қажет. Мұнда сіз қажетті көмекті ала аласыз. Төтенше жағдай қызметінен әрі қарайғы әрекеттер туралы нұсқауларды орындаңыз.